180 күн 6 ай. 90 күн 3 ай. 30 күн олар визасы тараптардан босатылады. Олар емес, біздер де босатыламыз. Біздер. Екі тарап, екі жақты малы келісім бұл. Бізде босатыламыз Қытайдан. Қытай Халық Республикасының азаматтары Қазақстан босатылады. 90 күннің ішінде олар бірнеше рет кеп кете алады. 10 күннен болса 6 рет дегенде 9 рет или 30 күн болады. 30-шы күні ол шығып кету керек. Одан кейін және де тағы да келе алады 30 күнге. 30-шы күні аяқталмай шығып кете алады. Ол тек қана туристік сапармен, жаңағы іс сапармен, мәдени шаралармен ғана келе алады. Олар бұл жерде қорқатын бір нәрсе, жұмыс істей алмайды. Ол визасыз тараппен келген шетел азаматтары бұл жерде қалып қоя алмайды. Олар жұмыс істеуге құқықсыз. Бұнда қалып қойып азаматтық немесе ықтияр хат ала алмайды. Визасыз режиммен келгендер азаматтық ықтияр хат ала алмайды. Ықтияр хат, жұмыс, ақылы жұмыс істей алмайды. Азаматтыққа асықпай тоқтаймыз. Ықтияр хат тек қана мәдени шараларға жұмыстық іс сапармен ғана келіп, емделуге келіп кете алады. Негізі мына 14 күндік визасыз режимде нақты жазылған ақы төленетін қызметтерге орналаса алынбайды деген. Иә, ал осылай 30 күнге созылатын болып жатса, бұл талапты сол қалпы сақталады деген сөз ғой. Сол қалпы сақталады. Мен сіз дұрыс түсіндім ба? 90 күннің ішінде, 180 күннің ішінде 30 жиынтығы 30-30 күннен 3 рет келе алады, иә? 180 күн дұрыс. Ал одан кейін 365 күн бар ғой бізде бір жылда. Одан кейінгі 180 күнде ше 90 күн лимит таусылған азаматтар мысалға Қытайға бара алмаймыз ба? Бара алмайды. 90 күн лимит аяқталғаннан кейін. Одан кейін тек қана бара алады, визамен ғана. Олар да визамен келе алады.